Екі тағдыр, Қалқаман Сарин. Қара суық, қараша, қала күзі. Екі тағдыр көрдім мен, нала жүзі. Екі жетім, жоқ үйі, жоқ азығы, туа салып, тауқымет тартатындай. Не жазығы бар еді, не жазығы. Соны ойладым, қалтырап көз қойнында. Көп ойладым, оранып мұздай мұңға, құшақтасып жатты олар. Ешкімнің де хақысы жоқ дегендей бізді айыруға. Ағасының білегін жастанып ап, жатты інісі жанарын жасқа бұлап. Қос мұңлықты елейтін ешбір жан жоқ, дала қала қалғандай бос қаңырап. Тарықса да таба алмай түнер орын, тағдырының күрделі күре жолын жазғырмайды ешқашан. Тас жастықта жатса дағы, жұп-жұмсақ жүрек оның. Ал біздіңше, қайтеміз босқа лағып, кейде көпір қыламыз жастай налып, құс жастықты құшақтап жатсақ дағы, жүрегіміз барады тасқа айналып.